Елімізге Еуропалық одақтан 12,5 миллиард доллар тікелей инвестиция тартылып, арадағы серіктестік жаңа деңгейге көтеріліп, деп жазады Курсив. Егер өсімнің 23% екенін ескерсек, бұл соңғы 10 жылдағы рекордтық көрсеткіш, деді премьер-министр Әлихан Смайылов. Алматыда өткізілген Еуропалық одақ Орталық Азия экономикалық форумында тараптар Қазақстан мен Еуроодақ арасындағы ынтымақтастық құралы қаржылық келісімге қол қойды. Осы уағдаластық бойынша енді елімізде 9 миллион еуроның жобасы іске асырылады. Еуроодақ пен Қазақстан арасындағы қарым-қатынас қарқынмен дамып келеді. Бұған кеңейтілген әріптестік пен ынтымақтастық туралы келісім және шикізат, аккумулятор, жаңартылатын сутегіге қатысты меморандумның ықпалы зор болды, дейді Еурокомиссия өкілі. Былтыр Біріккен Ұлттар Ұйымының климаттың өзгеруі жөніндегі SOR27 конференциясында меморандумға қол қойылды. Сол кезде Еурокомиссия басшысы Урсула фон дер Ляйен Қазақстан мен Еуроодақ сирек кездесетін элементтерді өндіру, аккумуляторлар мен жасыл сутегі өндірісінде күш біріктіретінін мәлімдеген еді. Елін топан су басқан Италия премьер-министрі Джорджа Мелони Қазақстанға келмейтін болды, деп жазады Литер. Дегенмен италиялықтар Қазақстан президентімен телефон арқылы сөйлесуге ниет білдіріпті. Эмилия-Романия аймағындағы су тасқынының салдарынан көп адам опат болды. Осыған байланысты Италияның премьер-министрі Джорджа Мелони Хиросимада өткізіліп жатқан G7 саммитінің соңына дейін қатыспай еліне оралды. Енді ол табиғат апатынан зардап шек кен өңірлерді аралайды, деді Қазақстан президентінің баспасөз хатшысы Руслан Желдібай. Келіп түскен мәліметтерге сүйенсек, бүгінде Италияның солтүстігіндегі 40 шақты елді мекен су астында қалып, 20 мыңнан астам адам баспанасынан айырылған. Украинадағы қақтығысты бейбіт жолмен шешуге енді Рим папасы Франциск араласпақ. Ватикан Ньюстың хабарлауынша, ол Болон архиепископы және италиялық епископтық конференцияның басшысы кардинал Матео Дзуппиге осы елдегі соғыс өртін бәсеңдету миссиясын басқаруды тапсырыпты. Мен Рим папасы Францисктің Болон архиепископы және италиялық епископтық конференцияның президенті кардинал Матео Дзуппиге мемлекеттік хатшылықтың келісімімен Украинадағы қақтығысты бәсеңдетуге күш салатын миссияны басқаруды тапсырғанын растаймын. Рим папасы бейбітшілікке жетелейтін бастамадан ешқашан бас тартқан жоқ. Қасиетті тақтың баспасөз қызметінің жетекшісі Матео Бруни журналистерге осылай мәлімдеді. Ал 8 мамырда Ватиканның ақпараттық порталы Рим папасы Францисктің Ватикан нұсқасы бойынша өзара бітімге келуге шақыратын арнайы елшілерді қабылдау туралы ұсынысына Мәскеу мен Киевтің келіскенін хабарлады. Титаникты тұңғыш рет толық масштабта цифрлық сканерлеуден өткізген ғалымдар әлемдегі ең ірі кеме апатының қалай болғанын егжей-тегжейлі көрсетті. Кеменің тот басқан сынықтары суасты құрылғыларының көмегімен сканерленіпті. Мұндағы мақсат кеменің суға батқанға дейінгі соңғы сәті қалай болғанын сарапшыларға дәл анықтауға көмектесетін цифрлық баламасын жасап шығару болатын, деп хабарлайды Atlantic Productions. Титаник 1912 жылдың сәуірінде Саутгемптоннан Нью-Йоркке алғаш рет жол тартқан еді. Бірақ алып кеме 4 күннен кейін айсбергке соғылып, суға батып кетті. Солтүстік Атлант мұхитында апатқа ұшыраған кеме Ньюфаундлендтен оңтүстікке қарай 690 шақырым жерде 3800 метр тереңде жатыр. Кемедегі 2240 жолаушы мен экипаж мүшелерінің 1500-ден астамы қаза тапты. Алынған деректер бұған дейін жасалған су астындағы кез келген 3D үлгіден 10 есе үлкен. Кеменің моделі миллиметрге дейін дәлдікпен бейнеленген. Тіпті металды бекіткен темір шегелер де анық көрінеді. Кеменің сериялық нөмірі мен 5 шақырым аумаққа шашылған қирандыларды түгел байқауға болады. Теңіз тұңғиығын зерттеумен айналысатын Магеллан компаниясының негізін қалаушы және бас директоры Ричард Паркинсон осылай дейді. Зерттеушілер 2 сүңгуір құрылғының көмегімен апат аймағын түгел сканерлеген. Осылайша 715 мыңнан астам гидроакустикалық сурет 200 сағатқа созылған 4K форматындағы видеомен біріктірілді. Мамандар мұндай жоғары сапалы сканерлеудің бұрын-соңды болмағанын айтып отыр.